Ватиканда шіркеулік мүлік әкімшілігіне жоғары қызметтегі монсеньері Нунцио Скарано тұтқындалды. Ол жемқорлықпен алаяқтық үшін айыпталып отыр. Атап айтқанда, есепші өз таныстарына Италия аумағына ондаған миллион долларды заңсыз алып өтуге көмектескен. Сонымен қатар Ватикан банкінің қызметін тексеру жұмыстары барысында Скараномен бірге құпия қызмет агенті мен қаржы брокері қамауға алынды. Олардың есімдері жарияланбай отыр. Әуелде Рим папасы Франциск Ватикан банкінің жұмысын тексеру үшін арнайы комиссия құрған еді. Жемқорлық әшкереленген сәтте осы банктың екі жетекшісі қызметінен кетті.